Маған жіберші. Ой, оны сосын жазамын. Короче, достар, міне мынау деген осындай бөлме. Да, келесің, ұйықтайсың, тұрасың, видеоны түсіресің. Так, мына кімдікі? Анда YouTube хостағы нені әкеліп қойғансың ғой? Нені? Компьютерді. Ой. Нарыңызда ұстап, мынандай екен. Мына диван, мына телевизор қарап отырасың, мында отырасың, шайыңды ішесің. Менің бөлмемді қарап кетті. Мен де білмеймін оны. Қашай? Қайсы сенің бөлмең? Ох, бля, Расул де. Не мынау? А? Кітап па? Иә, кітап. Кітап дәу болып кеткен, білді қалай? Қайсы? Міне? Ей, сенде текстура не істеп тұрған дей? Мә, айтпашы, мен текстура қуып тұр екен ғой. Достар, айтпашы, менде текстура қуып тұр, мынаны қараңыздаршы. Не мынау текстура деген? Мында мына жерде телевизор қарайтын жер. Телевизор қарайтын жер ата ма, немене бәрі? Ә, онда мен дейтін ұйықтайтын сияқтымын. Сен ше? Иә, мен де ұйықтаймын ау деймін. Мынау А? Тамақ ішетін орында сен. Онда сенің бөлмеңе келіп ішеміз тамақты. Сол. Документтерім тұр мында. Айтпасын, мен пистолетімді анда ұмытып кеттім, ә. Ә, мен пистолет алып келген жоқпын онда. Давай. Давай. Спокойно, что ли? Ә, мен Мә, ұйықтаймын. достар, мен ертең таң атқасын видеоны қосатын боламын, короче. Үй, біз қайдамыз? Біздер қалада екенбіз ғой. Бәш. Ёпты. Түнімен не қарап жүрмін ш. Еба, свет кәдімгідей жағып. Мә, мында. Ема. Бет қол жуар. Бет қол жуатын жер де жоқ қастан. Ей, шыны? Бет қол жуатын жер қайда? Мә, кеше салмаппыз ғой. Ой, ой, ой. Мына жынды ма, не, квартираның хозяиндары туалет салып қоймай ма хотя? Толтырып стекло салғанда. Так, ема қалада екен. Нұраға барып келейінші. Нұркаға. Так. Қалай, что там, Нұра? Қайсың? Жақсы. Өзің. Қалай шықтың, ә? А? Е, мен таңертең тұрсам, короче, Чё, таңертең чё, тұрсам чё? бар ғой. Ит қауырсақ деп болып. А, Ема, бет не істеп қараймын. Сонда да ит қаладамыз. Сосын қалада екенбіз ғой деп не істеп қарап отырмын. Ха. Қайсы? Еба. Төртінші этаж. Короче, онда кетейміз. Е, Давай кеттік. кеттік. Не, е, жоқ. Видео қысқа болып қалады ғой, кеттік. Басқа жақтар аралап қойдық. Қайда еді? Лестница. Мә, менікі енді 4 минут болады ол дейтін. Бізде креатив бар ғой, так ойбай. Бірінші бөлме. А. Так, қайда баспалдақ? Шығатын жер қайда? Міне, міне. Ош, не келіп жатыр маған? Так. Так, шықтық. Ема. Біздің қасымызға айтпашы парк бар еді ғой. Е, біз дейтін арт жақтан шықтық ғой, кеттік ал жаққа. Е, ал жаққа барайық, кеттік. Ана паркке барып қарайық. Ема, неше есік бар мына жақта? Ема, паркке бармаймын мен, магазинге барып продукт алып келу керек. Кеттім, паркке біраз ала барып келемін. Креатив бар ғой, так. Так. Ешкім жоқ сияқты, бірақ кіре берейін. Креатив бар ғой. Ха-ха. Креатив бар деп қатаясың ғой, короче. Что за виняның колесосы? Так, онда мен Ема, ана горкаға зығырайыншы мен. Достар, айтпақшы, арттан шум болып жатса ренжімеңіздер. Иә. Так. Давай кеттік, мына зырғанай берейік, достар, короче. Достар, шум шығып жатыр арттан, несіне что, ренжімеңіздер соған. Мә, немене білім, мынау шығып болмайсың ғой өмірі. Ой, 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 шықшы, тупой. Шық, қайда кетіп жатырмын өзім? А, былай кете ме? Білмеймін, кетіп жатыр. Бүйтіп қаланы аралауға болады. Ема, ана квартираны қарашы. Ар, мынау мектеп екен ғой. Үй, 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 шық. Ема, келдім ғой. Әрең дегенде. Опа. Мә, менде жаман қатты. Продуктыға келдім бе? Ой, мынау жүрмейтін немене бәле? Так, мында сумкалар сатып жатыр. Ойбай, жынды ма? Не мынау? Мәш, кіріп кеттім мен. Так. Мәш, немене бәле? Мына ішінен Я, продукт алып шығармыз, ең достар. жоғары. Ең жоғарында тұрған едім, аты креатив бар ғой. Креатив бар кезде аты бәрін істейсің ғой, короче. Да, кеттік. Уу! Ема, менікі қуып отыр. Уу, ема. Дерзко. Мә, ана горка жаман ұзақ қой. Давай, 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 шық, шық, шық. Мә, мынаны қара. Дерзко отына түнде жаншылады. Мынаның орнына басқа свет қойып қоймай ма түнде жанатын? Е, ма, дерзкий болып жатыр. Бүйтіп қаланы аралауға болады, рахат. Бірақ мұнда скорость жоқ екен бір жаман. Сосын мына жерге келдім да, қатып қалдым. Базар жоқ. Үй, тоқта. Енді ма? Мен тупой. Жынды ма? Мына немене бәле, курка? Былай зарғанамай ма куркадан? Қалай немене бәле мына курка, достар? Қазір үйге барғасын көрсеңіз. Все, неге алып қойдым? Қатып отырмын екі жаман. Аха, о. Е, ма, ана паркте горкасы дерзкий екен, е. Ой, байымда кетіп тастайыншы, кірайчик бар ғой, да кәһә. Кеттік, үйге қайтайық. Үйге қайтайық деген. Екінші этаж. Мә, үйге барайық деймін. Үшінші этаж, төртінші этаж. Менің үйім 19-үй ғой да. Айтпақшы, мен Е, мұнда. айтпақшы. Сөйле, сөйле. Так. Тамақ жеп алмайсың ба, е? Тамақ жеу керек қазір. Қарным ашып кетті, таңертеңнен бері тамақ ішкен жоқпын. Стоп. Ровно қойдым десе. Так, достар, короче. Ош, достар, менде дейтін креатив өшіп қалыпты ана. Е-мое. Қашан өшті менің? Менің өшкен жоқ әлі. Ойба, көзіме құм түсіп кетті, мен елеу болды. Бәрі креатив өшіп қалыпты. Кеттім мен тамақ іше аламын. Креатив өшті ме не? Ей, хватит. Пеше тамақ пеше. Қай берем. Мен жаман шаршап тұрмын ба? Так. Пішіне ма, нан ба? Берші. Қазір нан берем. Сок бар ма? Айтпақшы, Спрайт стейк алдың ба? жейсің? Спрайт. А, спрайт алған жоқпын. Стейк пеше онда. Мә, 16 стейк. Ал. Мә, сок. Сок па, су ма, бірдеңе берші. Ей, барып ішейікші. Кеттім өзім. Неме, демалатын жеріме барып ішейікші. Еба, кино көреміз. Ой, таста киноны. Кет маған сенің демалатын жерге барып. Так. Е, ұрсай. Бірінші судан бастап алайын. Е, мен ұрып алып жатыр ғой. Так, достар, неге бір-біріміздің дауысымыз естіліп тұр десеңіздер, өйткені бізде дейтін Пешене да. Микрофон. Иә, достар. Үйде жүргенде біздің дауысымыз смело естіліп тұру үшін. Кішкене тек алыста не істеп кетсе, сигнал кетпей қалады. Иә. Ош. Дима. Ескі канал. Қайсы? Қайсы? Мына қара, Ера KZ деген. Е, ба, мына Ера KZ деген дерзкий канал ғой, ма. Короче, достар, сіздерге дейтін қызықты видеолар керек болса, Ера KZ деген арнаға кіріп кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Ол айтпақшы дейтін, ода кішкене аз подписчик бар, достар. Давайте, достар, 10 күнде 10 подписчик, 20 подписчик тез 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 жинап тастайық. Осы реклама жасап жатыр енді. Иә, иә, достар. Так, короче, осы каналға тіркеліп кетіңіздер. Мұнда бір видеосы бар екен. Ауылды разбойниктен құтқардым және де не қалай еді? Мэр ол атандым деген. Ал, достар, подписаться етіп тіркеліп кетіңіздер. Иә, достар, короче. Ема, уж кеш болыпты ғой. Мә, уже таң атады, кеш батады, таң атады, кеш батады. Уақыт зулап жатыр, міне, міне бәле. 10 минут болды ғой. Мен асықпай жатырмын. Соңында. Ей, есік жауып кете. Иә. Давай. Давай, давай. Е, мен кітап оқимын. Телевизор қарамасам ба? Так. Короче, достар, видеодан соң лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Е, күтейік. Ана, шығып жатыр әлі. Достар, короче, Тоқтасайшы, мен де е, мен де давай ласайын да, мен ма. Болды. Кел, мында кел, екеуміздің үйіміздің ортасына кел. Так, бүйтіп. Кел давай. Иш. Кел давай. Короче, достар, видео ұнаса дейтін лайк. Мә, достар, сау болыңыздар, короче.